қымбатты ма, қымбатты студенттер, бүгінгі сабаққа дайын болсақ, бүгін бізде өткен сабақтағы 1920-1930 жылдардағы ұжымдастыру, қуғын сүргін саясатының және тағы басқа да тарихтың дәуірлері мен кезеңдері сабақтастығының жәдігерлері сақталған мұражайға саяхат сабағы. Бұл саяхат сіздерді тәуелсіз еліміздің күрделі де соқпақ жолдарының рухани жаңғыруымен қызықтырады деген ойдамын. Сабақтың тақырыбы: Талдықорған қаласындағы облыстық Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану мұражайына саяхат. Сабақтың мақсаты: мұражай сөзінің мағынасы мен Талдықорған қаласындағы облыстық Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану мұражайының және Мұхамеджан Тынышбаевтың өмірі мен шығармашылығы жайлы мағлұмат алу. Мұражай музей, грек тілінде музеус, муза сарайы, тарихи ғылыми дерек ретіндегі ескерткіштерді, өнер туындыларын, мәдени құндылықтарды, тағы басқа мұраларды сақтап, жинақтап, ғылыми танымдық қызмет атқаратын мекеме. Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Алматы облыстық тарихи өлкетану мұражайы 1974 жылы құрылды. 1993 жылы мұражайға белгілі қоғам және мемлекет қайраткері, қазақтың тұңғыш инженері Мұхамеджан Тынышбаевтың аты берілді. Мұражай Талдықорған қаласының орталығында орналасқан. Бүгінгі күні мұражай қорын 24524 жәдігер құрайды. Оның ішінде 10934 жәдігер негізгі қорға жатады. Мұражай залдары қала тұрғындары мен қонақтарына өлкенің бай әрі әдемі сұлу табиғаты мен өткен және қазіргі тарихы жайлы көрсетеді. Музей экспозициясы екі қабатта орналасқан. Келесі залдар мен бөлмелерден тұрады. Бірінші Жетісудың табиғаты залы, екінші Жетісудың көне және орта ғасырлық тарихы залы, үшінші Қазақ халқының мәдениеті мен тұрмысы бөлімі, төртінші Жетісу патшалық Ресей кезеңінде бөлімі, бесінші Жетісу кеңес дәуірі кезеңінде бөлімі, алтыншы тәуелсіз Қазақстан бөлімі. Жетісудың табиғаты экспозициясы өлкенің алуан түрлі өсімдік және жануарлар әлеміне, жер асты қазба байлықтарына арналады. Жетісудың көрікті жерлерінің бірі Іле алатауы, осы тау сілемдерінің флорасы мен фаунасын бейнелейтін диорама безендірілген. Алтын ел ұлттық табиғи паркі және үш ескерткіш, Әнтіқұм, Ақтау және бес шатыр қорымдар бар. Жетісудың көне және орта ғасырлық тарихы залы тас ғасырдың классификациясынан басталады. Осындағы неолит біздің дәуірге дейінгі 5-3 ғасыр заманының экспонаттары, яғни әйелдің мүсіні, қырғыш тастар, тас жәшік табыты ерекше назар аударады. Залдағы ұзақ тамашаланатын есіктен табылған алтын адамның көшілме мүсіні, Жетісудың әр заманда мекендеген тайпаларының ғұндар, үйсіндер, түркі тілдес тайпалар тіршілігі мен тұрмысы жайлы археологиялық қазба байлықтар сыр шертеді. Жетісу қалалары 10-12 ғасырларда тарихқа қала мәдениетінің өркендеуі атымен енді. Ұлы Жібек жолының бір тармағының Іле алқабы арқылы өтуі осы кезеңге сауда-саттықтың маңыздылығын арттырған. Бүгінгі күні анықталған облыс территориясының 87 орта ғасырлық Талхиз, Екі Оғыз, Қойлық, Дүнгене ірі қалалар орындары Жетісу қалаларының мәдениетінің өркендегенін дәлелдейді. Қазақ халқының мәдениеті мен тұрмысы экспозиция безендірілген ағаш төсек, көне сырмақ, түскиіздер, теріден ағаштан дайындалған ыдыстар, ұлттық киімдер, зергерлік әшекейлер, тағы басқа халық шеберлерінің қолынан шыққан құнды заттар қойылған. Жеке витринада көне музыкалық аспаптар, қобыз, домбыра, дауылпаз, шертер сыбызы орналастырылған. Жетісу патшалық Ресей кезеңінде атты бөлім қойылымында қазақтан шыққан тұңғыш ғалым, саяхатшы Шоқан Уәлиханов және Жетісу облысының алғашқы губернаторы Колпаковский 1889 жылы өлкеде тұңғыш ашылған Мамания мектебі, 1916 жылы ұлт-азаттық көтерілістің Жетісудағы ошақтар құжаттары, қозғалыс жетекшілері туралы мәліметтер және қуғын сүргін құрбандарының өмірдерек құжаттары қойылған.
Жетісу кеңес дәуірі кезеңінде бөлімі, өнеркәсіптің өркендеуі, ең үздік зауыттар мен фабрикалар, коммуналдық құралдар экспериментальды зауыты, КОКП-ның 21-ші съезі атындағы тігін фабрикасы, Қарабұлақ қант зауыты, Қарғалы шұға комбинаты және кеңес өкіметінің көрнекі мемлекет қайраткері, үш мәрте социалистік еңбек ері Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевқа орталық экспозиция арналған. Тәуелсіз Қазақстан алаңында ұлттық рәміздеріміз еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмірі және қызмет жолдары көрсетілген. Құрметті студенттер, бұл деректер сіздер үшін көзбен көргенге жетпейді әрине. Бірақ қазіргі кезде көзбен көргенге жете қалу дүниелерде жоқ емес. Сонымен сіздерге Мұхамеджан Тынышбаев атындағы музейі Жетісудағы іргелі тарихи орындардың бірі атты бейне үздікті назарларыңызға ұсынамын. Тамашалайық. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай өзге де тақырыптармен жалғастырсақ деп отырмыз. Тарихтың қатпар-қатпар қойнауына үңіле қарасақ, елінің ертеңі ұлтының болашағы үшін күрескен, оны сүйіп алысқан бабаларымыз еске түседі. Өткен ғасырдың басында Қазақ даласында мемлекетшілік ұраны оянды. Осы баянды істің басында қазақ оқығандары тұрды. Ал қазір сол істің барлығы тарихқа айналды. Қымбатты көрермен, ұлт тәуелсіздігінің басында тұрған тағдырлы тұлғаның бірі де бірегей Мұхамеджан Тынышбаевты айтпай кету мүмкін емес. Тарихи тұлғаның өлшеусіз еңбегі күні бүгінге дейін халқы үшін қызмет етіп келеді. Дәл осы тұста бір сәтке тарихқа шегініш жасасақ. Тілшіміз Жазира Зәкірқызы Мұхамеджан Тынышбаев атындағы музейге арнайы барып, тұлғаның мұрасы мен өмірі жайлы сыр шертер бейнеүзік әзірлепті. Тамашалайық. 94-ші жылдары Санкт-Петербургте білім алып жүрген кезіндегі жақсы студенттер арасында Мұхамеджан Тынышбаевты көріп тұрсыздар өздеріңіз. Талдықорған қаласы мен жақын аудандардың оқушылары жиі келетін орындардың бірі Мұхамеджан Тынышбаев атындағы тарихи өлкетану музейі. Алғаш рет Жетісу өлкесінің тарихымен таныстыру мақсатында 1974 жылы наурыз айында облыстық музей болып құрылыпты. Ал 1993 жылы музейге осы аймақтан шыққан Қазақтың тұңғыш теміржол инженері, мемлекет және қоғам қайраткері Мұхамеджан Тынышбаевтың есімі берілді. Алғашында Верныйдағы ерлер гимназиясында білім алып, кейіннен Санкт-Петербургтегі жол инженерлерін дайындайтын институтты үздік тамамдаған. Өзінің теміржолшы ретінде артынан қалдырған ірі ізі деп айтуға болады, бүгінгі күнге дейінгі жеткен сонау 20-ші ғасырдың алып құрылыстарының бірі Түркістан Сібір магистралын айтуға болады. Бұл тек қана осы магистралмен ғана шектеліп қана қойған жоқ, сонымен қатар Жетісудың, Орта Азияның бірнеше теміржол желілерін салуға басшылық еткен. Музейдің Мұхамеджан Тынышбаевқа арналған бөлімінде қайраткердің Түркістан Сібір теміржолын салудағы еңбегінен мағлұмат беретін деректер жетерлік. Құжаттар, зерттеуші ретінде жазған «Қазақ тарихы, Ақтабан шұбырында» атты еңбектері де осында. Қуғын сүргінге ұшырап, Өзбекстан түрмесінде қайтыс болған тұлғаның өмірден өткені жайлы мынандай анықтама беріліпті. Ұлдары Ескендір, Шейх Али Дәулет пен қыздары Дина Фатималармен бірге түскен суреттер отбасы мұрағатынан алынған. Үлкен ұлы Қазақстанның халық әртісі, кинооператор Ескендір Тынышбаев Қазақфильм киностудиясының негізін қалаушылардың бірі. Көптеген жаңағы ленталар жасаған, өзінің кезеңінде жаңағы деректі фильмдер түсірген екен, Жетісу өлкесінің табиғатына қатысты, тіпті жаңағы өзінің әкесі басшылық еткен Түркістан Сібір магистралінің ашылу кезінде де жаңағы осы өз саласына қатысты еңбек еткен. Жетісудың табиғаты, аймақтың көне және орта ғасырлық тарихы, қазақ халқының тұрмысы мен мәдениеті, тәуелсіз Қазақстан деп аталатын бірнеше бөлімнен халқымыздың өткені мен бүгінгі күніне қатысты мәліметтер мен деректер, құнды бұйымдар топтастырылған. Шоқан, Жамбыл, Мұхан Төлебаев сынды тұлғаларға қатысты деректер қонақтар үшін аса қызық. 2000-нан астам музейлік маңызы бар заттар қойылған. Солардың ішінде атап тоқталып өтетін болсам, бұл 18-ші ғасырда өзінің қолбасшылығымен, шешендігімен ерекшеленген Балпық Петер Псалыұлының дулығасы археология залында орналасқан. Содан кейін ерекше
ой өрнектері бар. Сонау 19-шы ғасырға жататын торсық, Максим жүйесіндегі пулемет, сондағы белгілі композитор өзіміздің жерлесіміз Мұқан Төлебаевтың 1944 жылдары Біржан Сара операсын жазған күй сандығы. Облыс көлеміндегі мәдени шараларға белсене араласатын музейдің мақсаты жиналған құндылықтарды көздің қарашығындай сақтап, өлкенің тарихына қатысты деректермен толықтыра түсу. Бұл жұмыс қызметкерлердің күшімен жүзеге асып жатыр. Құрметті студенттер, өздеріңізге мәлім болғандай, біз бұл тарихи өлкетану мұражайына саяхат сабағында осы бейне үзікті көрсетулеріңіздің өзіндік мағынасы бар. Бүгінгі жаһандық замандарда еліміздің тарихы мен абыройы халыққа танылып, тәуелсіздігімізді тұғырлы ету жолындағы жоспарлар мен істерді ел ішіне жеткізу ұстаздарға жүктелген болса, оны одан ары іске асыру мына сіздердің міндеттеріңіз болып қалмақ. Олай болса, өткен тақырыпқа негізделген тыңдалымдардағы негізгі деректер бойынша термин сөздерді дәптерлеріңізге жазып, мағынасын түсініп алыңыздар. Термин сөздіктер. Бюрократия. Қоғам мүшелеріне белгілі бір артықшылықтары бар өкімет аппаратының көмегімен басқарылатын басқару жүйесі, шенеунік билігі. Репрессия. Мемлекеттік органдар қолданатын жазалау шаралары. Геноцид. Қандай да болсын ұлттың, этностың немесе діни топтарды толық немесе жартылай жойып жіберу. Тоталитаризм. Әрбір азаматтың қоғам өмірінің барлық саласы мемлекет тарапынан толық бақылауға алынатын мемлекеттің саяси құрылыс түрі. ГУЛАГ. Лагерлар бас басқармасы. Үштіктер. Үш адамнан құрылған комиссия. ОГПУ. Біріккен мемлекеттік саяси басқарма. Келесі ой қорыту сұрақтары. Бірінші сұрақ. Қазақ зиялыларының қуғын сүргінге ұшырауына не себеп болған? Екінші сұрақ. Саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған ескерткіштер қай қалаларда қойылды? Үшінші. Саяси қуғын сүргін оқиғалары туралы жазылған қандай шығармаларды білесіздер? Төртінші. Қазақ зиялыларының қуғын сүргінге ұшырауына себеп болған Иосиф Сталин туралы не білесіздер? Бесінші. Елбасы жарлығымен 1997 жылдан бастап қандай атаулы күн жарияланды? Алтыншы. Саяси қуғын сүргінге ұшыраған зиялылар жайлы қандай мәліметтер білесіздер? Келесі Мұхамеджан Тынышбаев жайлы хронологиялық кесте құрыңыздар, балалар. Кім, қайда, қашан, не істеді? Кестесі. Құрметті студенттер, бүгінгі Мұхамеджан Тынышбаев атындағы облыстық тарихи өлкетану мұражайына саяхат сабағымыз жайлы қысқаша берілген мағлұматтар сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Сабақты пысықтауға арналған бақылау сұрақтары мен ұсынылып отырған кестені толтырып менің Classroom парақшама жіберулеріңізді сұраймын. Енді үйге тапсырма. Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Алматы облыстық тарихи өлкетану мұражайына құжаттары қойылған қуғын сүргін құрбандары мен қоғам қайраткерлерінен бір тұлғаны таңдап өмір дерегімен жеке ізденіс жұмыс жасаймыз. Балалар, егер сіздерге бүгінгі сабақ ұнаса, өздеріңіздің көңіл күйлеріңізді смайлик арқылы білдірулеріңізге болады. Осымен сабақ аяқталды. Сау, саламатта болайық.